бийик, көлі терең, қыздары бәрі сұлу, ұлдар ерен. Сол жерді мекен еткен Керей елі, тарихын ұрпақтарың білсін деп ең. Әр ру шежірелер бөлінеді, ұрпақтар тізбектеліп беріледі. Ашамайлы абақ боп түп негізден, екіге біздің Керей бөлінеді. Білмеген жет атасын жетесіз бе, білуің арғы текті парыз екен. Бұл күнің қайта айналып ертең келмес, рухани жетімдікпен өте көрме. Деп бізді бастап келдің, Алаштың астанасы Астанаға. Іні бауыр қарындастарың орнықсын деп, Ақсары Керей ежелгі қонысына. Дүние дөңгеленген тұрлауы жоқ, адамға берері аз, сұрауы көп. Қол созып жоғары талпынсаңда, алдамшы жеткізбеді-ау дүние боқ. Арманың Алатаудай асқақ еді, бар Керей жүрушеді мақтап сені. Адамға жақсылық жасаудан жалықпайтын Қайран ағам оқ жетпестей биік еді. Ömürün мәз ömürün қысқарды, бара жатыр қос қайтып. Зымырайды менің бала кезімде, бір жалт етіп өте шыққан сезімде. Бір жалт етіп өте шыққан сезімде. Құстар сызылтып ән салады, сол әнімен тербетеді даланы. Ал адамдар көліп бастап өмірін, кетерінде жылайды алмай қалады. Кетерінде жылайды алмай қалады.
біздің жаққа бауыр басып кеткен бе? Тамаша әнмен келіп еді көктемде, өскен жерге сыймай кетіп барады, өскен жерін қимай кетіп барады. Өскен жерін қимай кетіп барады, өскен жерін қимай кетіп барады. Алладан кейінгі шеберім, жан әке жан жүрегім, самғасам күш қуат демеуім, сүрінсем тірегім, қалдырмас аязға ызғарға алыбым асқар тауым. Жан әке қасымда сіз барда, арайлы әр таңым. Әр қашанда биік көретін мен басқадан, менің әкем ең жақсы адам. Менің әкем ең жақсы адам. Қасиет киеңнің шыңына арнадым алғыс тағзым, еш мектеп жете алмас құнына ең мықты ұстазым. Аңсайды ұлына әр әке, елде жоқ бақ қонғанын, жетеді мен үшін жан әке сөздей ақ болғаным. Әр қашанда биік көретін мен басқадан, менің әкем ең жақсы адам. Менің әкем ең жақсы адам. Әр қашанда биік көретін мен басқадан, менің әкем ең жақсы адам. Менің әкем